Қарағандыда 2 жасар бүлдіршін терезеден құлап кетті. 2 күн бұрын мұндай оқиға Балқаш қаласында да орын алған болатын. Аталмыш оқыс оқиғалар турасында бүгін төтенше жағдайлар департаментінің өкілдері мәлімдеме жасады. Бүгін Жыби ауданында 2-ші қабаттың терезесінен 2 жасар қыз бала құлап кетті. Бүлдіршін үйде жалғыз болған, баланың ішкі қуысына жарақат алды. Дәрігерлердің айтуынша ота жасалмайды, бірақ қыз бала ауруханаға жатқызылды. 2 күн бұрын 4 жасар сәби 4-ші қабаттың терезесінен құлаған болатын. Өкінішке орай ауыр жарақаттар алып жансақтау бөлімінде жатыр. Баланың қолы сынып, мұрын сүйектері көптеген сынықтар анықталған. Миы шайқалып, ішкі ағзалары зақымданған. Дәрігерлер балаға шұғыл операция жасап, көкбауын алып тастады. По сути, жизнь ребенка... Жалпы баланың өмірін 3-5 мың теңген заты сақтап қала алады. Тек терезені бекітетін зат сатып алып, орнатып, баланың мақсатты тұруға қол жетпейтіндей жағдай жасасаңыз болғаны қиын дүние емес. Алайда оқиғалар жыл санап көбейіп келеді. 19-шы жылы тіпті артқан. Тек өткен жылы ғана Қарағанды облысы бойынша ашық терезеден 20-ға жуық бала құлап кеткен, олардың 4-і қаза тапты. Құтқарушылар ата-аналардың өз пәтерлерін тексеру сұрайды. Насихат жұмысына қарамастан, жыл сайын бұндай оқиғалардың саны азаймай тұр. Сондықтан біз бүкіл Қарағанды облысының тұрғындарын балаларды қараусыз қалдырмауын сұраймыз. Терезенің алдынан жиһаздардың бәрін алып тастаңыздар. Москиттік торларға сенбеңіздер. Терезелерге арнайы бекіткіштер қойыңыздар. Ондай мүмкіндік болмаса, тұтқаларды бұрап алып тастаңыздар және керек кезде ғана пайдаланыңыздар. Балалармен үнемі терезеден құлау қаупі туралы түсіндіру жұмыстарын жүргізіп тұрыңыздар. Қабат жоғары болған сайын жарақат ауыр, көптеген балалар тірі қалса да өмір бойы мүгедек болып қалады. Кейде оқыс оқиғаға тап болу үшін баланың бір бөлмеде бірнеше секундқа жалғыз қалуы жеткілікті. Аян Алматұлы, Ирина Нинашева, Равиль Валиев, 5-ші арна.